Түсінде арыстан болса, арыстан неге түске кіреді? Түсінде аң патшасын көру сізге үлкен күштер ықпал етеді. Арыстанды өзіне бағындыру кез келген істе істілікке ие болу. Арыстан сізді бағындырса, достарыңыздың қысымына қорғансыз боласыз. Аң патшасын торда отырғанын көру, сіздің жеңісіңіз сізге қарсы шыққан адамдарды құртуыңызға тәуелді. Түсінде арыстан түс жору. Торда және одан тыс арыстанның іс-әрекетін қадағалайтын жаттықтырушыны көру, істің табысты болуын хабарлайды. Сіздің біліміңіз бен жоғары деңгейдегі іскерлік машыңыз адамдар арасында қолдауға ие болуыңызға көмектеседі. Жас арыстанды көру, жеткілікті көңіл бөлсеңіз сәтті жүріп кететін жаңа істің бары. Жас арыстанды түсінде көрген жас ару, жаңа сымбатты ашына мен көңіл жарастырады. Арыстанның ақыруын есту, істің күтпеген табысқа, ал жігіттің елдердің ықыласына ие болуы. Басыңыздың жоғары жағында ақырғаннан азу түсі көрінген аң патшасының басын көрсеңіз, биліктеген ұмтылысыңыз нәтижесіз қалады. Ал оның терісін көру байлық пен бақытқа. Өзіңізді арыстанның үстінде көру, сынақтарды өтуде табандылық пен қайсарлық танытасыз. Сіңізде өткір пышақпен балаларыңызды арыстаннан қорғап қалсаңыз, шынайы өмірде сіз тіпті бірер істке ғана өз парызыңыз бен іскерлік жауапкершілігіңізден көз жазатын болсаңыз, жауларыңыз өз дегеніне жететін болады. Миллер түс жоруы бойынша арыстан. Түсінде аң патшасын көру сізге үлкен күштер ықпал етеді. Арыстанды өзіне бағындыру кез келген істе істілікке ие болу. Арыстан сізді бағындырса, достарыңыздың қысымына қорғансыз боласыз. Аң патшасын торда отырғанын көру, сіздің жеңісіңіз сізге қарсы шыққан адамдарды құртуыңызға тәуелді. Торда және одан тыс арыстанның іс-әрекетін қадағалайтын жаттықтырушыны көру, істің табысты болуын хабарлайды. Сіздің біліміңіз бен жоғары деңгейдегі іскерлік машыңыз адамдар арасында қолдауға ие болуыңызға көмектеседі. Жас арыстанды көру, жеткілікті көңіл бөлсеңіз сәтті жүріп кететін жаңа істің бары. Жас арыстанды түсінде көрген жас ару, жаңа сымбатты ашына мен көңіл жарастырады. Арыстанның ақыруын есту, істің күтпеген табысқа, ал жігіттің елдердің ықыласына ие болуы. Басыңыздың жоғары жағында ақырғаннан азу түсі көрінген аң патшасының басын көрсеңіз, биліктеген ұмтылысыңыз нәтижесіз қалады. Ал оның терісін көру байлық пен бақытқа. Өзіңізді арыстанның үстінде көру, сынақтарды өтуде табандылық пен қайсарлық танытасыз. Сіңізде өткір пышақпен балаларыңызды арыстаннан қорғап қалсаңыз, шынайы өмірде сіз тіпті бірер істке ғана өз парызыңыз бен іскерлік жауапкершілігіңізден көз жазатын болсаңыз, жауларыңыз өз дегеніне жететін болады.